Халық жазушысы Олжас Сүлейменовтің айтуынша, ол бүгін сайлау учаскесіне қазақстандықтардың бірлігі мен ынтымағы үшін дауыс беруге келді. Жазушы бұл сайлаудың елдің ертең үшін өте маңызды екенін айтады. Жаңа сайланған мәжіліс мемлекет үшін қажетті шешімдерді қабылдауға қауқарлы болатынына сенімді. Сондықтан сайланып жатқан парламент төменгі палатасының қызметін жіті бақылап, кейін өзінің Қазақстанның дамуына арналған жаңа кітабына енгізбекші. Нам выпал такой шанс. Бізге сан ғасырдан кейін өзіміздің мемлекетімізді қайта құруға мүмкіндік туды. Сол мүмкіндікті біз жіберіп алмауымыз керек. Көздеген мақсатымызға жету үшін барлығын жасауға тиіспіз. Әрине, оған кедергілерді жоқ емес. Алайда қазір біз дұрыс бағытта жүріп келе жатырмыз деп сенімді айтуға болады.